Отбасы және халықты әлеуметтік қорғау жөніндегі облыстық қоғамдық кеңестің отырысы өтті. Жиында қоғамдық кеңес өкілдері аула клубтарының жұмысы, мектеп интернаттарының материалдық жағдайы, инклюзивті білім беру мәселесіне кездесетін кедергілерді талқылады. Орталықта меңгеруші, психолог, теолог мамандары жұмыс жасайды. Социолог штаты қазіргі уақытта бос тұр. Қажеттілікке сәйкес жұмыспен қамту орталығына сұраныс жіберілді. Алайда социолог маманы біздің жалақыға келмей отыр. Жалақының аздығына байланысты. Бірлестік үйірмелер жұмысын жүргізумен қатар балалар жылаясында театрдың ғажайып әлемі аймақтық балалар театр фестивалін өткізген болатын. Сонымен қатар тұңғыш рет ұйымдастырылған облыстық тартынбай сөйле асылмын оқушылар арасында ақындар айтысын өткізді. Менің аулам, менің бағым жобасы былтырдан бері қолға алынған болатын. Бұл 4 комьюнити орталығында аула клубының жанынан бау-бақша лагері жұмыс жасаған болатын. Бүгінде балалар аула клубтарында 84 үйірме жұмыс жасап, оған 1940 бала қатысады. Әр бөлімде бір меңгеруші, 3 үйірме жетекшісі қызмет атқарады. Үйірме жетекшілері аптасына 2 рет баламен үйірме жұмыстарын жүргізсе, қалған жұмыс уақытында қосымша үйірме жүргізіп, клубта түрлі шаралар ұйымдастырады. Аула клубы оның құрылымдық бөлімшелерінің бірі болғандықтан мәдениет және тілдерді дамыту бөлімі оны жөндеуге қарсы емес, бірақ клуб ғимараты облыстық білім басқармасының балансында болғандықтан жөндеуге әзірге мүмкіндік жоқ. Жалпы білім саласында ғимарат тапшы. Қалалық мәдени ағарту бірлестігіне қарасты бүгінгі таңда 11 аула клубы, 8 комьюнити орталығы бар. Бірлестік құрамында штаттық кестеге сәйкес 158 қызметкер жұмыс істейді.